İtirik oturatındamız. Ondan ki cahaya o cilde oturan ki Rıza Bek Batta o deyin kim ol? Hayırdı o okudu. Oğandı. Degir siyat. Ya olsun olsa soktar kubiye dedim o mündet türde. Sonuç için siz bizge o şeyde otobiyografiyanızı ait bilseniz. Şimdi biz Karaganda obulsa Kazirge Karkaralı Audanı Burungu Yegin Bulak Audanı Kazbekbi Audanı Arkalık Safkozu Ауылында. Кин бертин келе Таттымбет ауылы деп аталды. Кин Ақтас ауылы деген жерде жаңа өзіміздің ата бабамыздың қонысы Қарағанды облысына 400 км шақырым. Мына Семейге 350 км. Мына жағы Павлодарға 350-360 шақырым жерде үш облыстың ортасы. Та біз дүниеге келдік. 80-ші жылы тудық. Ақпан айының 5-інде, кейін хижри жыл санауымен есептесем, пайғамбарымыз дүниеге келген Рабиғул Ауал айында дүниеге келген екен. 18-і Рабиғул Ауал айының 18-і екен. Біз отбасында 19 баламыз. 11 қыз, 8 ұл. Әкеміз 74 жасында былтыр қайтыс болды, Алла рахмет етсін. Анамыз тірі. Осы негізі әкеміздің 20 баласы болған, бір қыз баласы 71-ші жылы өз шетінеп кеткен туғаннан кейін. Сонда әкеміз 20 балалы кісі ғой. Анамыз тірі. Енді біздің анамыздан алдын бір анамыз болған екен. Ол кісі 4-5 баладан кейін қайтыс болыпты. Кейін біздің анамызды алған. Енді біздің анамыздың өзі бір 15-16 құрсақ көтеріп отыр ғой. Алла қуат берсін ол кісілерге. Кейін сол жерде біз орта мектепті бітірдік. Біз енді 9 класс бітірдік. Негізі мектепті жақсы оқыдық, бірақ мен сондай бір жылқы малын қатты жақсы көрдім да. Сол 92 жылы әке шаруашылық құрды да, жаңа совхоздар ыдырап жатқан кезде. Сөйтіп жаңаға мен қатты жылқыға қызықтым жаңа. Сөйтіп 95 жылы мектеп тастап кеттім. Оны школ директор қанша шақырды, оны сабаққа киесін деп мен бармай қойдым. Кейін бірақ жаңа сырттайға жазып қойдым мен 97 жылы, 98 жылы жаңа сырттай бітірді деген. Кейін керек болады деп жаңа аттестатын берді жаңа. Одан кейін 2000 жылы ең бірінші рет ораза ұстадым. Ол кезде декабрь еді. Содан намаз оқыдым сол жылы 20 жасымнан бастап. Одан кейін жаңағы Мехмет Оғылы деген орталық мешітте Қарағандының паткурс болатын жаңа қария дене. Құраннан дәріс беретін. Сол жерде жаңағы 2 жыл жаңағы Құран үйрендім. Одан кейін 2003-те жаңағы Нұр Мубаракқа кеп түстім. Нұр Мубаракта 1,5 жыл оқып, 2005-тің мартында, марттың 30 күні біз жаңағы Қабылбек бауырымыз бар, танисыздар. Екеміз жаңағы Египетке жол тартып кеттік. Енді оның үлкен себептері бар, бірақ Алла Тағала хайыр қалап тұр екен. Кейін 2005-те Алясқарға тапсырып документіміз қабылданды. 2006-да мен институттың үшіне түстім бірден дайындалып. Сәнәуия дейді. Одан уже 2006-2005-те мен Сәнәуиді бітіріп, 2007-2008 жыл Кулияны бастап, мен 4 жылда Кулиямды университетті бітіріп шықтым. Одан 2011-дің аяғы, 2012-нің басы мен магистратураға тапсырып, 2013-тің аяғында магистратураны бітірдім. Сол магистратураны бітіріп, мына биыл 9 жыл жүріп, 9 жыл 2 ай жүріп келдік. Осы Қазақстанға, елімізге мысалы. Біздің қысқаша өміріміз осы, біз әлі бір үлкен дәрежеге жеткен жоқпыз. Енді бір қатар үлкен ұстаздардан, шейхалықтардан дәріс алдық. 20-дай кітаптан ижазам бар. Оны мақтан үшін айтып отырған жоқпын жаңағы. Алған жаңа. Соның бірі Имам Тахауидің ақидасынан. Одан кейін имам Бұхаридің Сахих Бұхаридан, Сунан Әби Дауыттан, Әзкар деген имам Науаидің кітаптарынан. Енді Манзуматул Байхуния деген жаңа имам Байхунидің жазған Мұхсталақ хадисінен, Жарқуат Тағдилден, Рафқуат Такмил деген жаңаны Әл-Лакнауидің Әл-Хинди сол кісінің кітабынан алған біраз нелеріміз бар жаңағы. Риад Салихиннан біз жаңағы ижазамыз бар. Сосын Шамайл Мухаммедия деген имам Термезидің пайғамбарымыздың қасиеттері жолы жиналған кітабынан ижазамыз бар. Сол енді. Одан кейін міне сіздермен кездесіп отырмыз. Шымкент шаһарында, Шырайыл Шымқалада. Негізі осы дінге
бет бұрыңызға кім себеші? Енді біздің дінге бет бейі 91-ден бастап әкеміз осы мынау ислам өркениет, шапағат нелер газеттеріне жазыла бастады. Ислам әлемі деген журнал шығып жатты. Сосын ол кісі өзі ыңғайланып жаңа намазға дайындап сол кезден ол кісі ораза ұстады. 91-ден бастап жаңа. Ол кісі жаңа сақал қойып, жаңа 20 жыл инженер болған адам, сақпозда. Бірақ жаңа сол кезде айтып отыратын, жаңа біз Құранды іштей оқып, үстелдің астынан бүйтіп Аллаху Акбар деп бет сипамайтынбыз дейді. Жаңа үйткені ол тіпті үйінде отырғанда да жаңағы қорқатын болған. Біреу жаңа партияға жеткізіп айтандай мындай деп. Бірақ жаңа сол кезде айтады, жаңа қайтыс болған адамды түнді жерлейміз, түнде барып басынан Құран оқып кетеміз дейді. Жаназасын сыртынан оқып дейді. Сондай кезде болған. Ал енді біз Аллаға қазір шүкірлік етуіміз керек міне. Намазды ашық оқимыз, қалағанымыз ерегесіп әмин деп жатырмыз. Отанымыз тыныш та, сондықтан Құранда айтады ғой, "Ләйін шәкәртум ләзиданнакум." Егер сендер шүкір етсеңдер, мен арттырамын дейді. "Ойын кафартум." Ал егер шүкір етпейтін болсаңдар дейді. "Фа инна азаби ләшәдид." Менің азабым қатты дейді. Міне Сурия не болды? Ауғанстан не болып жатыр? Адам шүкір ету керек барға. Қанағат қылу керек. Солар бір күндік экономика жоқ, қарнымыз аш деп не болды қазір? Миллиондаған адам қырылып кетті. Одан аш отырған жақсы еді ғой. Бомба түспей жарылмай жаңағы. Сондықтан мұны Алла жеңілдік берсін жаңағы. Адам қанағатшыл болу керек. Барға шүкірлік қылу керек. Сондықтан біз мына дастарханымызды қарасақ, субханалланың қымыз қымыздай, мына суын сусындай, шайды жаңа сіміріп жатырмыз. Бұның бәрі нығмет жаңағы. Сол біз біріншіден тікелей әкеміз себеп болды. Жаңағы ол кісі арақ ішпеген, темекі тартпаған жаңағы. Ондай кісі енді ол жаңағы. Ал әжеміз жаңа 86 жылы қайтыс болды. Ол кісі сол кеткенше намазын оқып жаңағы. Сондай жаңағы. Былайша айтқанда ол кісілер өзі несін іштерінде болған бәрі жүректерінде. Олар дінін сатпаған халық қой. Қазіргіде дүние үшін дін сатып жатқан адамдар бар да, отан сатып жатқан опасыздар бар да, тән сатып жатқан арсыздар бар. Бірақ сондай қылыштанып тұрған союздың кезінде жаңа совет отын дінін сатпаған адамдар, ұлтын сатпаған, арын сатпаған. Құдай сақтасын, Алла тағала басқа бермесін. Қазіргі жұмыс орныңыз? Қазір біз енді негізгі уағыз насихатымыз ең бірінші Шымкенттің шырайлы Шымқаладан бастап жатырмыз. Енді келешекте жолымыз жақсы болатын шығар деп отырмыз. Сіздердің дұға тілектеріңізбен. Негізі Нұр Мұбаракта осы биыл Құдай қаласа келесі жылдың осы жылдың аяғы болмаса келесі жылдың басында мына магистратурадан осы жаңағы енді өзім ниет қылып отырмын. Имам Матруди ақидасы мен Салаф Салихтардың ақидасының еш айырмашылығы жоқтығы жөнінде бір рисала жаңа диссертация қорғасама деп отырмын тақырыпта, осы тақырыпта. Өйткені қазіргі күнде көп адам Матрудиді танымай, ол Матрудидің ақидасы бөлек болған, одан алдыңғы өткен имамдардың ақидасы бөлек болды деген бір ұғым қалыптасып жатқан кезде жаңа оны біз ашып тастауымыз керек деген ниет. Сондықтан қазір енді Нұр Мұбаракта Әбу Ханифа ғылыми орталығына кіріп жатырмын. Енді Құдай қаласа сол жерде имам Абу Ханифа осы ақида қатысты Матруди кітаптарын аудару иншалла болашақта жоспарда тұр. Оның жаңағы ақида сабақтары деген кітап, ол жаңағы біздің еңбек болғанмен ол аударма. Ол жерде жаңа имам Абу Ханифа фихул акбар сосын Аль-Асқардың иғдадиде оқытылатын үш кезең жаңа курсында оқытылатын ақида пәні кірген. Одан кейін мысалы қазір Құдай қаласа осы сентябрьдің басында немесе ортасында сенім тұтқасы деген ақидаға қатысты жеке еңбек шығады. Бұл да жаңа ақиданың методикасы қарастырылған, ол жерде қалай оқу әдісі, қалай түсінуі. Одан кейін мынау Алла қаласа октябрьдің басы немесе оның апта екі ай дейді бір жобамен, болмаса бір жарым айда Құран экзегетикасы деген жаңағы мынау 8 тәпсіршінің 19 муташабиқ аятқа берген тәпсір жиынтығы шығады үш тілде. Арабша, қазақша, орысша. Ол қазір толық редакциядан өтіп тұр жаңа. Ол жерде біз имам Табаридің тәпсірі, оның тәпсірді ФДФ вариантын жаңа мұқабасын келтірдік, арабша ФДФ вариантын. Осындай табыға, осындай жылы кітап шыққан, бәрі жазылған. Сосын арабша беті тұрады тәпсірдің, муташабиқ аят келген. Сосын ол жерде мына келесі бетінде үш тілде оның несі тұрады түсіндірмесі. Жаңа ол жерде имам Табаридің тәпсірі бар, Әбу-л-Айс Самарқанди бар, Фахруддин Рази бар, одан кейін жаңа Әбу-л-Хайян Әл-Андалуси бар, имам Құртуби бар, имам Байдауи бар, және имам Насафи бар, сосын Ибн Касир. Бәрін жылдарымен жастарына қарай реттеп келтірдік.
Бұл бірінші том энциклопедия күйінде шығады. Бірақ енді бұл жалпы қалыпқа таратылмаса да, жаңа осы уағыз насихатта жүрген имамдарға таратылуы мүмкін. Оның біз екінші томын нау ыңғи муташабих аятпен хадистерге қатысты қылайық деп отырмыз. Мысалы, имам Бухаридің сахихының осындай бетінде келген, оған Ибн Хаджар немесе жаңа Бадрудин Лғайни осындай тәфсір берген, оған мындай түгел тәфсірлерін бетін анықтап, бетін ғылыми түрде, теориялық түрде дәлел деп сөйлеу үшін. Мысалы, имам Табари тәфсірінің осындай бетінде, осындай жерін осылай деп айтқан, көрсету үшін. Ол енді екінші томы деп біз жоспарлап отырмыз. Үшінші том ол осы аят муташабихтер мен муташабих аят хадистерге қатысты бүкіл имам сөзін келтіреміз. Кітабының беті айтқан сөзі. Бұл енді біз осы жылдың аяғына дейін жоспарлап отырмыз. Дұға қып қойыңыздар. Алла жеңіл қылсын. Одан кейін мынау имам Абул-Фараж Жаузидің Абдурахман Абул-Фараж Жаузидің жаңа Дафа Шубах деген ташбих деген кітабы орысша қазақша шығайын деп жатыр қазір. Оны толық ол жерде 60 муташабих хадисті қамтыған. Ол осы Құдай қаласа 1-2 айда шығады. Одан кейін жаңағы кімнің Шамайл Мухаммедия оны жартылай аударып қойдым, ол да таяуда бітеді Құдай қаласа. Одан кейін қазір имам Таха, имам Матрудидің кітабы Таухидін аударуды бастадым. Бұл енді 3-4 ба 4-5 ай алады. Құдай қаласа келесі жыл бұл қазақша нұсқадан бәріне жетеді деп ойлаймыз, деп. Алла жеңілдік берсе. Жалпы жасалып жатқан жаңа одан кейін Абдулла Кәмілдің жаңа тауқитты үшке бөлудің қателігі жөнінде кітабын аударып қойдық оның. Одан кейін мынау Ханафи фиқына қатысты Любаб бар. Шарқыл китап деген. Толық ғибадат бабы аударылып тұр. Қазір бұл кісі кітаптың жаңа бір айдай тахрижит хадистерімен сосын неге қай хадис ұстағанын дәлелдігіне байланысты шарқ беріледі. Ол да иншалла Құдай қалса қолдарыңызға тиеді. Енді қолымыздан келгенше жасап жатқан нәрсе осы. Енді сол жақтарында арасында жаңа уағыз насихатқа шығып тұрам, бірақ енді жалпы енді былай ғылыми жұмыспен айналыссам деген ниетім бар. Енді ондағы мақсатым жаңа мынау имам Матруди саласында жазылған ақида кітаптарын жоқ дегенде бір 50% аударып халыққа ұсынғым келіп отырды. Енді Алла өмір жеткізсе оны жаңа. Аллахтың қай факультеттесіз? Аласқар өзі негізгі үлкен 3 факультеттен тұрады. Шариға, сосын араб филологиясы, араб тілі, сосын усулу дин деген. Усулу дин ішінен 4 факультет бөлімнен тұрады. Ақида фәлсафа, дағуа исламия, сосын тәфсір, сосын қадис. Осының қадис факультетін бітірдім. Жайт деген дәрежемен бітірдім, яғни 4-ке бітіріп шықтық Аллаға шүкір. И магистратурамда жаңа 4+ бітіріп шықтық Аллаға шүкір. Жайт.